Оңтүстік Қазақстан облысында төрт түліктің етіне бақылау күшейтілді. Тіпті ветеринарлар шалғай ауылдардағы мал сою бекеттеріне дейін жіті қадағалау алған. Ал қалашы аудандардағы базарлар мен арнайы мал соятын бекеттерде зертхана жұмыс істеп тұр. Олар етке анықтаманы үш күнге ғана береді. Тұтынушы сол анықтамаға қарап етті таңдап алуына болады дейді мал дәрігерлері. Өңірде мал ауруының аса қауіпті деген 9 түріне қарсы егу жұмыстары жүргізіледі. Төрт түлік жылына 2 рет тексеріледі. Көктемде 475 мыңнан астам ірі қарадан қан алынып, оның 454-нен бруцеллез анықталған. Ал 1 миллионнан астам уақ малдың ішінен 919-ы осы дертке шалдығыпты. Олардың бәрі залалсыздандырылды дейді мамандар. Облыс бойынша қазір жағдай тұрақты, эпизодиялық жағдай тұрақты. Біздің 2003 жылдан бері осы облыс бойынша аса қауіпті аурулардың ішінде оның ішінде сібір жарасы бізге тіркелмеген. Ет өнімдері бүткіл базарға, оның ішінде жаңағы киоскілерге, ларекторға ветеринар маманның қадағалауынсыз түспейді. Потому что мамандар тұр, азаннан кешке дейін осы жерде жұмыс істейді. Бізде 17 ірі базарлар деп айтайын, сауда орталықтары бар. Бәрінде жаңағы 17-сінің 8-інде сараптау зертханасы істейді. Қалғандарында сол сараптау зертханасымен неге келісімшартпенен барып тексеріліп тұрады еттің бәрі. Оның бәріне біздің мамандар қаладан бекітілген. Ешқандай жаңағыдай бір ауру ет, или болмаса былай күдікті ет деген өтіп кету мүмкін емес.